Қорғаныс министрлігінің бас штабы шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 27-943 әскери бөлімінде 2023 оқу жылына қорытынды тексеру жүргізді. Аталған шара барысында әрбір әскери қызметшінің кәсібилігі қандай деңгейде екені анықталды. Қорытынды сынақтың мақсаты жауынгерлер дайындығының нақты жай-күйі мен жеке құрамның даярлығын білу. Сондай-ақ командирлердің күнделікті оқу-жаттығу жұмыстарын ұйымдастыру барысындағы әдістерін жетілдіру. Бұл біз үшін өте маңызды емтихан. Бригада ұжымы жыл басынан жауынгерлік және мемлекеттік құқықтық даярлық бағдарламасын толық өтті. Барлық жоспарланған тактикалық оқу-жаттығулар жаңа ұрыс тәсілдері мен әдістерін қолдану арқылы өткізілді. Мен командир ретінде тапсырылған тапсырманы сапалы және уақытында орындайтынына сенімдімін. Тексеру барысында жеке құрамның жауынгерлік дағдысының деңгейі, бөлімшелердің үйлесімді жұмысы, жауынгерлік әзірліктің жай-күйі айқындалды. Қару-жарақ пен әскери техниканың жарамдылығы да тексеруден өтті. Әскери бөлімдегі тәртіп, құқықтық және әскери тәрбие, сондай-ақ әскери қызметтің қауіпсіздік жағдайы да назарда болды. Әскери қызметшілер тактикалық арнайы атыс, саптық дене шынықтыру дайындығын, жауынгерлік машиналар мен автомобиль техникасын жүргізу, радиациялық, химиялық және биологиялық атыс құралдарынан қорғану тәсілдерін пысықтап, әскери топографияны қамтитын жауынгерлік оқудың негізгі пәндерінен сынақтар тапсырды. Офицерлер құрамының кәсіби дайындығында да бас штаб көріп қайтты.